Сәлем достар. Бүгін донер әзірлейміз. Бұл жолы анық көрсетпекшім қалай жасайтынымды. Қазір бірінші донерге соус жасаймыз. Өйткені қазір етті жібітіп қойдық. Мұз болып жатыр. Бізге не керек? Бізге майонез керек. Кез келген өздеріңізге ұнайтын, дәмі ұнайтын майонез, қаймақ өздеріңізге ұнайтын. Сосын соленые огурцы, 2 мынандай шағын чеснок, 2 штук, куркума керек. Болды. Жалпы зелень болса, зелень болған жас, қазір бірақ менде зелень жоқ. Майонезді құямыз. Өздеріңізді енді қанша адамға әзірлейін деп жатырсыздар, соған байланысты. Мен қазір 4 адамға әзірлейін деп жатырмын, 4 донер жасауға. Қаймақ араластырамыз майонезге. Соленые огурцы. Кішкене қышқыл дәм береді. Чеснок. Болды. Осыны енді блендермен еземіз. Езіп болғаннан кейін куркума салып қайта еземіз. Мынандай болды. Сізді көріп тұрмын. Куркума саламыз, сары. Бұл түсін сарғайтады, яғни сырный цвет болып тұрады, сырный болып. Және куркуманың пайдасы көп. Адам ағзасына пайдасы көп болғандықтан соған. Бұны көп салмаймыз. Куркума тұрып сарғайта береді өзінің. Соусымыз дайын, сарғыш түсті шықты. Сіздерге камераға көрініп тұр ма? Сарғыш түс болды. Әзірге соусымыз дайын. Енді донердің ішкі салатын салаттарына, етіне көңіл бөлеміз. Огурцы мен помидорды осылай уақыттап тураймыз. Папа екеуміз тура отырық. Қызым көмектесіп жатыр. Менің айта кететінім, донерді окорочка емес, тауықтың басқа жерде емес, төсінен жасаймын. Төсі басқа тауықтың басқа еттеріне қарағанда пайдалы, басқа жері майлы болады. Бұл етті жері тауықтың. Осымен жасаймыз. Етіміз тұралғыз. Бұланды. Мұндай тұралғыз. Шағын деп. Мұндай қатыр жағдаймыз. Енді сені ет бағы оларға қойымыз. Бұл жағының бәрін. Сладкий қызыл паприка. Қара бұрыш. Қызыл бұрыш. Көп салмаймыз қызыл бұрыш. Шағын кішкене майонез. Майонезді қосу себебіміз ет жұмсақ.
духовкаға 1 сағатқа қоямыз. Қымбат жақсы, сапасы жақсы духовкалар болса 180 градусқа қоямыз. Егер сәл арзандау болса 200 градусқа қойсаңыз болады. 1 сағатқа. Міне 1 сағатқа қойып етімізді пісіріп алдық духовкаға. Енді осыны уақыттап тураймыз. Деген бөлді. Бірақ менде 2 ауыртпай болады, папа да 2. Аз бел жасаңыз, қосыңыздар. Жалпы суды асып отырсаңыз болады. Иә. Қазір асып қанаш. Сосын қанаш. Сосын менде ауыртпай папа көмектесін. Ауыртпай көмектесін. Папа деген 2 дайындап қойды. Мен аңдай дайындап қойдым. Киіп помидормен ауыртпай киіп. Помидор киіп ғой, папа киіп. Мен қана 2 ауыртпай киіп, папа киіп. Папа екеуміз 2 помидор киіп. Мама, мен әже ан жақта. Мені осы тәтті ғой. Ушыртсын ба, папа? Фриге картошка турап жатырмыз. Так. Кәдімгідей салон қойып тұраймыз. Әдетті дайын дүкеннен алсаңыздар да болады. Мен өзім үйден дайындаймын. Біз деген магазинден келдік, бірақ магазиндерді бәрін алған итті картошканы нәшінен алдық. Помидорды ауыртсайды. Ауыртсайды магазинден алдық. Помидорды өзің еміз деді. Ауыртты. Нәшіне қақақ. Біз просто алдық та магазинден алдық. Маңда соғыстарда магазинден алдық. Магазинден алдық, магазинден алдық. Tabii iyice rahat etti. Niye beni sarı? Kaymak var, mayonez var, kaymak var. Sosu ketçap güzel o. Şimdi ketçap var, sos var. Sos bu güzel ha. Mesela hatta hatta bu. Niye bu? Kaymak evet bu. Mayonez kaymak. Mayonez kaymak olur. Yükü olur. Hatta hatta şimdi. Bırak o ne bu? Kay içine saklı. Şimdi kokma var sarı. Sarı kokma var. Sosu şimdi niye saldın? Doğru mu? Kokma var, suyu var sarı. Bir de şimdi saldın. Ha şimdi de yok. Şimdi de yok. Şimdi de güzel. Çok şeye saklayın istedim. Ben de şimdi koydum ama. Ne yapayım? O soda kadar koydum da ağır. Ne ağır? Ne ağır? Sen ne ağır? Sen ne ağır? Sakın. Негізі бұндай нәрселер фритюрный масло дейді, фритюрный май бар. Сондайға пісіп, әзірге менде үйде жоқ, кәдімгі күнбағыс майы пісіріп жатырмыз. Күнбағыс май дейді, шемішкі май дейді, пісте май дейді Шымкент жақтарда. Бізде батыста шемішкі май дейді.
Түсі толық сары болғанша пісіріп аламыз. Түсі сарғайып кішкене қызылға жақынырақ болып сарғаяды. Ол кезде пісіріп аламыз. Петерница болса жақсы. Шағын түгел салып тұрып пісіріп алатын. Біреулер помидорды көп жақсы көреді, біреулер жақтырмайды. Жақсы көреміз кішкене. Істеп болғаны. Ауырте салып. Жақсы саламыз.
қасық, асып бітсе 4 қасық. Одан артығы не болып кетеді? Қатты сұйық болып кетеді. Донерге етті көп салса да, донердің жалпы мазасы кетеді. Ет жеп отырғандай, қазір ет қатты жақсы көреді. Нормадан асырмау керек. Жалпы ет 120 асып кетсе 150 грамм ет болған жақсы көреді. Бұдан көбі көп кетеді. Көріп тұрғандарыңыздай 4 донерге етін болып бәрін әзірледік. Ау. Қазір көрсетем потом. Менде шаруаларың болмасын. Не істейсің де ананы істеймін. Құттай жатырмын мен. Алғайым.
Астарыңыз дәмді болсын.